Салтанатты бөлім басталмас бұрын өнер мәдениет сарайына спортшыларды құттықтауға келген қала әкімі Аян Бейсекин ең алдымен қала спортшыларының жетістіктерімен етене танысты. Ол үшін фойеде көрме ұйымдастырылды. Спорт күніне арналған салтанатты шара мәдениет сарайының үлкен залында өтті. Құрметті спортшылар, спорт және дене шынықтыру саласының жұмыскерлері мен ардагерлері, сіздерді денсаулық пен жігердің, шыдамдылық пен сергектіктің мерекесі спорт күнімен құттықтаймын. Спорт денсаулықты сақтауға және нығайтуға бағытталған адам өмірінің ажырамас бөлігі. Спорт денсаулық кепілі, дене тәрбиесі адам өмірінің ажырамас бөлігі деп сөзін бастаған шаһар басшысы Аян Бейсекин спорт күніне арналған жиын шымылдығын құттықтаумен ашты. Ал дене шынықтыру мен спорт саласына қосқан елеулі үлесі үшін алғашқылардың бірі болып құрмет қошеметке екібастұздық Азамат Әбекеев бөленді. Бірінші балалар жасөспірімдер спорт мектебінің баскетболдан оқытушы жаттықтырушысы. В этом году очень много достижений. Биылғы жылы өте көп жетістіктері болды. Менің баскетболшыларым жайлы айтар болсам, ұлттық мектеп лигасы шеңберінде өткен жарыстарда бірінші орынды жеңіп алып, республика көлемінде чемпион атандық. Сондай-ақ атаулы жарыс аясында республикалық жарыстарда 5-ші мен 6-шы сынып арасында 2-ші орынды қанжығаладық. Айта кетейік, қала әкімінің құрмет грамотасы мен Қайырболат Бексейітов, Жаннар Тоқсанбаева, Айдар Қапезов, Рената Жұма Баева, Хабдулла Төлеубаев сынды өңірдің үздік жаттықтырушылары мен спортшылары марапатталды. Сондай-ақ барлық спортшылар мен шараға қатысушыларды жеткен жетістіктерімен құттықтаған қалалық мәслихат хатшысы Болат Қызбеков мәслихаттың арнайы марапатын салтанатты түрде табыстады. Оразалы Қадырович Шопшин Павлодар облысы дене шынықтыру және спорт басқармасының Екібастұз қаласының нөмір 3-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебінің ұлттық ат спорты түрлері бойынша жаттықтырушы оқытушысы Санжар Нұрланович Саду 2022 жылғы спорттық акробатикадан әлем чемпионатының күміс жүлдегері спорттық акробатикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Мерекелік жиын барысында спорт ардагерлеріне ерекше құрмет көрсетілді. Жас спортшылар оларға Екібастұз қаласының 65 жылдық мерейтойына арналған естелік шағын сыйлықтарын тарту етті. Мерекенің шарықтау шегі олимпиадалық ұлттық ойын және халықаралық спорт түрлері бойынша көрсетілімдер болды. Секция джиу-джитсу спортивного клуба КАС тренера Акашина Алмагүл Сайрановна. Өмір сауықтыру шығармашылық орталығы, Жасыбай спорт мектебі, нөмірі 1-ші, нөмірі 3-ші балалар спорт мектебі түрлі аталымдар бойынша марапатталды. Олимпиада шыңы номинациясымен Жасыбай балалар жасөспірімдер спорт мектебі марапатталады. Мерекелік шараның соңында қаланың үлгілі вокалды хореографиялық ансамбльдері өздерінің үздік қойылымдарын орындап, жиналған қауымға мерекелік көңіл күй сыйлады. Көк тудан желбіреген.